Сәлем достар, сіздермен бірге Айгерім. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай сап-сары өріктен компот жабатын боламыз. Сондықтан видеоны соңына шейін көріңіздер. Үй жағдайындағы компотты қалай жабуға болады, сол жайында бөлісетін боламын. Ол үшін осылай өріктерді сүйегінен ажыратып аламыз. Ортасына 2-ге бөлсеңіздер де болады, 4-ге бөлсеңіздер де болады. Мен тағы да бөлдім, себебі жеген кезде жақсы желінеді. Сондықтан кішкентай маған қатты ұнайды. Осылай қантпен қойып, бір күнге қойып қойдым. Осындай банкілерді стерилизация еткізіп, банканы, крышканы осылай чайникке нетіп алам. Енді әркім әрқалай істей береді. Менде осындай 2 литрліктен 4 банка шықты. Мен деген санамай осылай көз мөлшермен қостым. Енді өріктер үйдің өрігі болғандықтан бізде көп өріктер пісті биыл. Сондықтан көбірек салдым, дәмі керемет болып шықсын деп. Осылай мен негізі бірінші қайнап тұрған суды барлығына құйып шығамын. Солай 15-20 минутқа қойып қоямын. Қараңыздар, барлығын толтырып, крышкаларын жауып, бір 15-20 минутқа қойып қоям. 15 минуттан кейін барлығын осындай шұңқыр темір ыдысқа құйып алып, осы сиропқа 200 мг қант қосам. Әр 2 литр банкіге осындай 1 стакан қант қосам. Себебі дәмі қанты неғұрлым көп болса, соғұрлым дәмі ерекше болып, ешқандай атылмайды, қышқылда дәм бермейді, дәмі тәтті болып шығады. Сіз банканы ашқан кезде қатты тәтті болып кетсе, кішкене су араластырып ішсеңіздер болады. Осы менің рецептімен жасап көрсеңіздер, сіздердің компоттарыңыз ерекше дәмді болып шығатын болады. Видеоның соңына шейін көргендеріңізге көп рахмет. Менің каналыма жазылып, қоңыраушаны баса кетіңіздер. Менің алдағы уақытта салған видеоларым сізге бірінші болып көрінетін болады. Сондықтан каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қазақша контенттің дамуына үлес қосыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет, қош сау болыңыздар.